24 кезет арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, армысыздар, студияда Алмагүл Жеңісқызы және сурдаударма жасайтын әріптесім Шырын Қожбанова. Енді Қазақстан мен Қырғыз елі шекарадан ешқандай кедергісіз тауар алып өте алады. Бүгін екі мемлекеттің басшылары Қордай мен Ақжол бекеттеріндегі кедендік бақылауды алып тастау рәсіміне қатысып, осындай келісімді бекітті. Қолға алынған шара нәтижесінде көршілес елмен қарым-қатынасы нығайып, сауда-саттық одан әрі ұлғая түседі, деді елбасы. Айта кетейік, шекарадағы бақылау алынып тасталғанымен фитосанитарлық қадағалау жүргізіле береді. Баршаларыңызды бүгінгі өте жақсы жаңалық мереке Қырғыз-Қазақ арасындағы шекаралық кеденнің барлығын алып тастауменен шын жүрегіммен құттықтаймын. Бірнеше жылдан бері қарай Қырғыз елі осы біздің Еуразиялық одаққа кіру үшін үлкен шаралар жасады. Қазақстан әр уақытта да қолдап отырды, көмектесіп отырды барлық жағынан. Мінекей осының арқасында бүгін бұл жұмыс шаруаның біткенін айтып отырмыз. Жалпы алатын болсақ, туысқан екі елдің арасында ешқандай шекаралық кеден, ешқандай төбе болмау керек. Дегенменен мемлекеттер болғаннан кейін мемлекеттің шекарасы болады, оның қауіпсіздігі болады. Біздің екі жақты келіссөздердің қол жеткен барлық келіссөздер түгел орындалады деп сенемін. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жалаң эле Орта Азия эмес, бүт дүйнөнүн лидерлеринин бири. Анан ушу албетте бул тарыхый нерсе, анткени кыргыз казак бир тууган эл. Кыргыз казактын ортосунда бажы эмес чекара деле Кудай буйруса келечекте болбош керек. Ушундай тарыхый күндө Нурсултан Абишевич Назарбаев өзү келип ушул чоң бир салтанатка катышканы, бажы шлагбаумдардын баарын алганы бул албетте бул тарыхый нерсе. Биз ачык айтайын, бир топ артка калдык. Бул да ачык сөз. Мына ички дүйнө продукция боюнча Кыргызстан Казакстандан ар бир адамга алганда бир жагы эле бир 15-20 эсе артта алганда. Сондай-ақ елбасы бірлескен елу мекеменің нәтижелі жұмыс істеп жатқанын атап өтті. Осылайша қазір Қазақстаннан Қырғызстанға құйылған инвестиция көлемі 1,5 миллиард долларға жетіп отыр. Алдағы уақытта ферроқорытпа зауытын салу үшін екі жақты жүйелі шаралар атқарылып жатыр, деді президент. Ал ыстық көлге баратын қазақстандықтарға қолайлы жағдай жасау үшін төте жол салу мәселесі қаралмақ. Болашақта электроэнергия жүйесі бірге шешу үшін су мәселесін екі елдің арасында талассыз таралсыз бірге шешу үшін бүгін біз келіссөздер жүргіздік екі елдің арасындағы. Бұл кездесуіміз Қазақстан мен Қырғызстанның арасындағы барлық мәселелерді қарауға мүмкіншілік берді. Және осы өңірдегі жағдай, ахуал, бүкіл дүниедегі экономикалық ахуал, Евразиялық одақтың ішіндегі мәселелерді біз талқыладық, қарадық. Бұл Қазақстан мен Қырғызстанның арасындағы болашаққа жұмыс істейтін тағы бір саты деп ойлаймын. Айта кетейік, елбасы Қырғыз Республикасының президентімен екі жақты кездесуде өткізді. Тараптар Қырғызстанның Еуразиялық экономикалық одаққа кіруіне байланысты өзара іс-қимыл мәселелерін талқылап, одақ аясында қолдау көрсету тетіктерін қарастырды. Сөз арасында Нұрсұлтан Назарбаев екі ел арасындағы тауар айналымын одан әрі жандандыра түсуге жағдай жасалатынын айтты. Бұдан бөлек инвестиция, өнеркәсіп, жол құрылысы, туризм және басқа да салалардағы ынтымақтастық жайы да пысықталды. Екі елдің арасындағы қарым-қатынас әр уақытта өте жоғары деңгейде. Мен оны мейлінше қолдап отырамын. Қазіргі жағдайда мынау Еуразиялық одаққа Қырғызстанның кіруіне Қазақстан түгелдей қолдап, көмегін жасап, келіссөздер бітті, ратификация барлық жерде бітті. Енді Еуразиялық одаққа Қырғызстанның енуімен мен шын жүрегімнен құттықтаймын.
Миланда Экспо көрмесіне қатысып жатқан Қазақстан павильоны 53 елдің ішінен оқ бойы озып көш бастады. Жағымды жаңалықты сауалнама жүргізген Италияның танымал Репаблик газеті жариялады. Халықаралық көрме ашылғалы біздің елге 4,5 мыңнан астам адам дауыс беріп, Қазақстан павильоны бірінші орынға шыққан. Үздік үштікті Колумбия мен Эквадор мемлекеттері түйіндеді. Шар тараптан ағылған шетелдіктер Қазақстан павильоны бірегейлігімен ерекшеленетінін жеткізіп, ерекше қызығушылық танытты. Дәстүрді дәріптеп, инновацияны паш еткен Нео павильон талайды тәнтетсе керек. Ал ең үздік павильонды анықтауға арналған дауыс беру шарасы 2015 жылдың 30 қазанына дейін жалғасады. Енді әлем жаңалықтарына көз жүгіртсе, Қытайда көмір шахтасында жарылыс болып, 10 адам ажал құшты. Қайғылы оқиға елдің оңтүстік батысындағы Гуйчжоу провинциясында болды. Апат орнына жеткен құтқарушылар 56 адамды қауіпсіз жерге көшірген. Әлі бірнеше кенші табылмай жатыр. Жарылыстың нақты себебі әзірге беймәлім. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің хабарлауынша, апат газдың таралуынан болған. Ал Бангладеш соты 1971 жылы болған қарулы қақтығыстар кезінде 750 кісіні қырып салған екі ер адамға қатысты үкім шығарды. Айыпталушылардың бірі өлім жазасына кесілсе, екіншісі өмір бойына бас бостандығынан айырылды. Айта кетейік, 1971 жылдың наурызында Үндістан, Батыс Пәкістан мен Шығыс Пәкістан арасында қарулы қақтығыс болған еді. Бангладеш тәуелсіздігі үшін болған текетірес сол жылдың 1990-да аяқталды. Жергілікті биліктің мәліметі бойынша қарулы қақтығыс 3 миллионға жуық адамның өмірін жұтқан. Ұлыбритания астанасы Лондонда табылған 250 келілік бомба жергілікті жұрттың зәресін ұшырды. Ол екінші дүниежүзілік соғыс кезінен қалып қойған екен. Жарылғыш зат 4 қабатты үйдің жертөлесінде жатқан. Сол себепті тұрғындар жаппай эвакуацияланды. Қауіпсіздік күштері енді бомбаны адам қарасы көрінбейтін орынға шығарып, сол жерде іске қосуы тиіс. Лондондың шығыс бөлігінде орналасқан East End ауданында екінші дүниежүзілік соғыс кезінен жүздеген бомба қалып қойған. Алайда олар 70 жыл бойы жарылмады екен деп бейқам жүре беруге болмайды. Біз жергілікті тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуіміз тиіс. Италияда мигранттарды заңсыз тасымалдаумен айналысқан 4 адам қамауға алынды. Полиция оларды қайықпен 500-ге жуық африкалық келімсекті елге жеткізбек болғанда қолға түсірген. Босқындардың барлығы Сицилияға жөнелтілді. Заңсыз сапар ұйымдастырушылар туралы тәртіп сақшыларына мигранттардың өздері хабарлаған. Еске сала кетейік, өткен аптада Палермо қаласында тағы 5 адам тұтқындалған болатын. Оларға келімсектерді заңсыз тасымалдады және кісі өлтірді деген айып тағылып отыр. Жергілікті полицияның мәлімдеуінше, бұл азаматтардың 5 тамызда Ливия жағалауында болған апатқа қатысы болуы мүмкін. Ол кезде босқындар мінген кеме аударылып, салдарынан 25 адам бақилық болды. Ал Польшада өндіріс және өнеркәсіп ұшақтары электр энергиясын үнемдеуге мәжбүр болған аптап ыстық түрткі болып отыр. Жергілікті билік жоғары температура кесірінен энергия жүйелері істен шығып кетеме деп қауіптенуде. Шектеу осы айдың соңына дейін енгізілген. Дей тұрғанмен аурухана, үй шаруашылығы және әскери инфрақұрылымдарға оның қатысы жоқ. Айта кетейік, Польшада 2 аптадан бері аптап ыстықтың беті қайтпай тұр. Салдарынан елдегі өзендерде су деңгейі күрт төмендеп кеткен. Сол себепті жергілікті билік тұрғындарды жарық пен тіршілік нәрін үнемдеуге шақырып отыр. Бұл шектеулер 1600 компанияға қатысты. Олар елдегі электр энергиясының негізгі тұтынушылары болып табылады. Дей тұрғанмен бұл жағдай олардың өндірістік қуатына кері әсер етпеуі тиіс. Ал Италия жұрты соңғы күндері жойқын дауылдан көз аша алмай қойды. Оған нөсерлеген жауын, құйын, сел мен көшкін қосылып, халық қауіп қатердің құрсауында қалды. Қаза болғандар жайлы ақпарат күнде жаңарады. Соңғы 2 күнде 2 адам із-түзсіз жоғалып кетіпті. Мәселен, ернеуінен асқан Черва өзені шатырда ұйықтап жатқан жас жігітті шайып әкеткен. Ал Камерота қаласында жартастан бөлініп түскен тас алаңсыз би кешінде жүрген бозбаланың өмірін қиды. Жүздеген үй шатыр
жарықсыз қалып, ағаштар құлады. Бүлінген көліктерде есеп жоқ. Қазір дүлей дауыл соғып тұрған апатты аумақта 6 миллион адам тұрып жатқан көрінеді. Бұл ел аумағының 10%. Жалпы соңғы 50 жылда Италияда көшкін мен су тасқыны желіп кеткен көрінеді. Көшкін мен сел елдің басты проблемасын айналды. Соңғы жылдары ауа-райы өзгеріп, табиғи апаттар қатері өсті. Әсіресе кішігірім елді мекендердегі үйлерге төнер қауіп көп. Ең қиыны көшкін қашан боларын алдын ала болжау мүмкін емес. Франция билігі Испанияға Пабло Пикассо суретін тапсырды. Жас әйелдің басы деп аталатын туынды 25 миллион евроға бағаланып отыр. Еске сала кетейік, тамыздың басында Корсика аралында кемені тексеру кезінде француз кеденшілері Пикассоның суретін тапқан болатын. Қаскөйлер оны заңсыз жолмен Швейцарияға жеткізбек болған. Туындының иесі испандық банкир сот шешімімен оған өнер туындысын ел аумағынан тыс жерге шығаруға тыйым салынған болатын. Енді жас елдің басы Мадридтегі өнер орталығына тапсырылады. Жалпы сарапшылардың бағалауынша Пабло Пикассо туындылары әлемдегі ең қымбат суреттер қатарына жатады. Сол себепті бау кеспелер оған жиі көз тігеді екен. Өзге де тақырыптар. Астана қаласындағы сауда орындарының жартысына жуығы санитарлық талаптарды бұзып отыр. Сауда нысандарының 40%-ында ғимарат ішіндегі санитарлық жағдай мәз емес. Сондай-ақ азық-түліктің жарамдылық мерзімі өтіп кеткен. Ал елордада 2500-нан астам сауда сатықпен айналысатын дүкен бар. Бұл құзырлы органдардың азаматтардың арыз шағымдарының негізінде жоспардан тыс жүргізген тексерістерінің нәтижесі. Забава, Бауырсақов, Грин секілдері сауда желілері бірнеше рет заң бұзушылықтарға барған. Грин сауда орталығына біз осымен қазір 4-ші рет айыппұл салып отырмыз. Бұл қазір миллионға жуыққа келді. 240 мыңнан қазір 4 рет салып отырмыз. Соның өзінде де осы талаптарды орындай алмай отыр. Сондықтан біз одан сайын оған қатты талаптар қолданамыз. Заң бұзушылық жөнделмесе, онда біз тиісті материалды сотқа өткізіп, сот ары қарай одан да үлкен айыппұл салып, және оның жұмысын уақытша тоқтатуға құқылы. Елімізде жаңа түрмелер ашылмақ. Бұл туралы қылмыстық атқару жүйесі комитеті төрағасының орынбасары Жанат Кешубаев мәліметті. Оларды салуға инвесторлардың қаражаты жұмсалады. Бұл жоба мемлекеттік бюджетті үнемдеу мақсатында жүзеге асырылмақ. Ұлттық экономика министрлігі енді оң шешім қабылдаса, мемлекеттік жеке әріптестікпен келісім шарт жасалады. Түзеу колониялары Қарағанды, солтүстік және оңтүстік Қазақстан өңірлерінде бой көтереді. Ал Астанада су жаңа тергеу изоляторы салынбақ. Түрмелердің сыйымдылығы 1,5 мың адамды құрайды. Бұл мекемелер бұрынғыларына қарағанда ыңғайлы болады деп көзделуде. Қамаудағы әр адамға 6,6 шаршы метр аумақ бөлінеді деп жоспарлануда. Барлық жазаларды орындау рәсімдер, сотталғандарды қамтамасыз ету, ол мемлекеттің мойнында болады. Жеке кәсіпкер ол тек қана сол жаңа құрылған мекеменің өндірістік аумағын пайдаланып, өзі сотталғандарды жұмыспен қамтамасыз етіп, және сосын оған мемлекет келісім шартта көзделген мерзім ішінде сол қаражатты қайтарады. Биыл нұрлы жол бағдарламасымен Оралда салынатын 5 көп қабатты тұрғын үйдің құрылысы 42-те басталатын болды. Әрі қайсы 100 пәтер болатын үйлер келер жылы пайдалануға берілмек. Осылайша пәтер кезегінде тұрған 500 адам баспаналы болады. Айта кетейік, биыл Астана күні қарсаңда Орал қаласындағы 486 отбасы қоныс тойын тойлап үлкен қуанышқа кенелген еді. Былтыр облыс орталығында жалпы аумағы 44 мың шаршы метр үй салынса, биыл облыс бойынша 240 мың шаршы метр баспана пайдалануға берілмек. Мемлекеттік бағдарламалардың арқасында кезекте тұрған халық саны жылдан жылға қысқарып келеді дейді мамандар. Енді қазіргі уақытта осы Зачаганск кенттік округінде 3 үй салынып жатыр. 21-ші, 22-ші, 32-ші бітті. Соған өзір құжаттарды қабылдап отырмыз. Бүгін кезекте тұрған кісілердің арасында бүгін таңда біздерде кезекте 14 815 адам тұр.
Хабарымыздың соныңда ұлттық банктың бүгінге бекіткен валюта бағамен таныс болыңыздар. Ақш долларының бағасы 187 теңге 85 тиын, ал евроның құны артып 207 теңге 29 тиын болды. Ресей рублінің құны бүгін 2 теңге 97 тиынға тұрақтаса, британ стерлингінің фунты 293 теңге 6 тиынды межелеп тұр. Ал Қытай юані 29 теңге 71 тиынға тең. Әзірге айтарымыз осы, баста ақпараттық арнадан алыстамаңыздар.